Егер де видеограф майблог болсаң, мына заттарды білуің керек. Аяғым и барлығыңа сәлем. Сабақ қалай? Жұмыс қалай? Бәрі нормально ма? Кеттік онда. Сенің видеоң әдемі болсын десең, оған видео түсіріп беру керек әдемі, және де оған өлең қою керек. Бірақ сонымен қатар толық әдемі болу үшін бізге оның дауысына да мән беруіміз керек. Мысалға, фонда бізде машина кетіп бара жатса, оған біз мотордың дауысын қоямыз, және де дөңгелектердің дауысын қоямыз. Сосын барып кетіп бара жатқанда не болады? Әрине желдің де дауысын қоямыз. Сол кезде видеомыз әдемі болып шыға келеді. Тек қана машинаға қатысты емес, басқа да заттарды түсіретін болсақ. Егер де дронмен қаланы түсіретін болсаңыз, ол жерде желдің дауысы, қаланың дауысы, машиналардың дауысы және де құстардың да дауысын қойсақ болады. Сол кезде видеомыз әдемі болады. Бірақ сонымен қатар, егер де эффекті болса, эффект замедления, яғни баяу қимылдайтын кездер болатын болса, біз оған да звуковые эффекты деген эффектті қосуымыз керек. Менің сіздерге өзімнің 5 топ звукым бар, сол звукты алсаңыздар болады. Әрине де бәрі тегін.